15 жылдан кейін әлемдегі банктердің тең жартысы құрдымға кетуі мүмкін. Бұл туралы Астана экономикалық форумына қатысқан Стэнфорд университеті бизнес жоғары мектебінің профессоры Ильяс Трибулаев мәлімдеді. Оның пайымынша, қаржы индустриясын үлкен өзгерістер күтіп тұр. Нарықтағы бәсеке өте жоғары, сондықтан қаржы институттары инновациялық технологияларды игеріп, цифрландыруға көшу қажет. Бұл банктердің қызмет көрсету сапасын арттырады дейді сарапшы. Которые смогут изменить себя, которые смогут себя трансформировать из банка. Нарықта өз-өзін өзгерткен қаржы ұйымдары ғана қалады, яғни банктер тұғырнамаға ауысуы тиіс. Сол үшін клиентке адамның ойына келмейтін қызметтер көрсетіліп, сұранысты қанағаттандыру қажет.